Қазақстанда жыл сайын 900 мың адам жұмысқа тұрады, бірақ одан жұмыссыздық деңгейі еш өзгеріп жатқан жоқ, яғни кеммейді. 500 мыңға жуық адам жұмыссыз деген ресми есеп жылда шығады. Үкімет жылда 1 000 000 адамға екі қолға бір күрек берсе де жұмыссыздық сол баяғы 4.7%-дан түсер емес. Елдегі өзекті мәселе депутаттардың да талқысына түсті, әріптесім Саналы Ағыл тарқатып айтады. Жұмыспен қамтуға қатысты үкімет есебінде қайшылықтар депутат Асхат Аймағамбетовтің де назарын аудартты. Мынандай темппен жұмыссыздықпен өзін өзін жұмыспен қамту мәселесі әлде қайда шешілу керек еді. Депутаттар үкіметтің есебін ғана емес, сала министрінің жұмысын да сынға алды. Сіздердің құр сөз, сылдырлаған сөз талдау жасалмайды. Нарықтағы не болып жатқанын білмейсіздер. Мысалы, кәсіптік оқыту дейді, бизнес бастау дейді, жастар практикасы дейді. Қоғамдық жұмыстар дейді, ұрпақтар келісім шарты дейді, күміс жас дейді. Осы жобалар бар қазіргі кезде. Қандай нәтиже қарапайым халыққа? Ал министр бұл жауапты міндетті мемлекеттен бөлек бизнесте орындай алмай отырған ескертті. Мемлекеттің экономиканы ынталандыру бойынша қабылдаған белсенді шараларға қарамастан, жеке бизнестің жаңа жұмыс орындарын құруға қосқан үлесі шамамен 20%-ды ғана құрайды. Бұл экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымы елдерінен салыстырғанда 4 есе аз. Қазіргі уақытта елде 755 инвестициялық жоба іске асып жатыр. 150 мың жұмыс орны ашылу керек. Бірақ оларды министрлік инновациялық навигатор арқылы бақыламаса, бастама баянсыз болмақ. Мысалға, атыраулық ТЭЦ деген жоба бар. Осы тізімде 755 инвестициялық проекттің тізімінде. Оның басталу датасы, старт датасы 97 жыл болған. Және біту датасы 2025 жыл деп көрсетілген. Бірақ осы 20 жылдықтың ішінде ол жерде қандай ақша бөлінді ма, адамдар жұмысқа орналасты ма, ол жоба іске асырылды ма, қай этапқа келді, ондай мәліметтер бұрын болмаған. Былтыр 21 мыңнан аса қандас атамекенге оралды. Олардан бөлек ішкі қоныс аударушылар бар. Екі санатқа да бейімделуге көмек керек. Қандастар бойынша қазіргі таңда 24 қызмет, ал қоныс аударушылар бойынша 20 қызмет. Деректер ақпараттық желілерден автомат түрде алынады да, мансап орталықтары бойынша, келген аумағы бойынша бөлінеді. Жалпы жұмыспен қамту жалғыз еңбек министрлігінің міндеті емес, басқаларда бас ауыртпай жағдай түзелмейді. Бірақ негізгі құзыреттілік, негізгі инструменттер олар еңбек министрлігінде емес, ол экономика министрлігінде. Өйткені егер экономика жақсы жұмыс істесе, егер жаңа компаниялар келсе, егер инвестиция көп болса, онда жұмыс орындары да ашылады. Солай ғой. Жалпы салықтық преференциялар, экономикалық саясатты кім белгілейді? Оны ұлттық экономика министрлігі белгілейді. Еңбек министрі шетін мәселе көтерді. Ол жұмыстан бас тартқандарға заң талабын күшейтуді ұсынды. Светлана Жақыпова біліктілігі жоқ адамдар 300 мың теңгені місе тұтпай 800 мың айлық сұрайтындарын айтады. Қытай халқын жұмыс талғамайтын еңбеккор деп мысалға келтірген министр заңның қандай тетігін өзгертетінін ашып айтпады. Нысаналы Ағыл, Әділ Нұржанов, Жібек жолы.